Ей, ассалаумағалейкум, достар! 24 Бүгін сіздермен Алферова, Аңсар Паңсар және бүгін мен Нұрбеков сіздерге 24,1 Чилидің оқиғасын айтып беретін боламын. Қалай Бравл Старсқа келді, соның бәрін айтамын. Ал сіздер лайк Не басып, так много тіркеліп, поражений, каналды қосып если брать кетіңіз. статистику Алексея Мен қайдамын Алферова. деп бастады Около Чили. 50 поединков, Ол өзінің қайда екенін естеді. 37 побед, Құмды, 5 нокаутов и ыстық 11 раз жер проиграл. болды. Ол не істерін білмей жүре берді. Құм, ол дейтін құмнан дробовик тауып алды. Чувствует Ол Оралбай, когда дробовикті нужно алып сближаться, когда жүре берді. нужно идти на соперника, когда О да можно қарны атаковать, аш, не когда істерін можно эти білмейді. удары наносить. Бұл жақта ыстық, Хорошо встречает и су тут же керек. начинает напролом идти. Ол қатты шаршады. Уже сдержался Оған су Нурбек керек. Оралбай. Ән әйтпесе ода Алферов, конечно, из өмір робкого жоқ. десятка. Енді ол не істерін білмеді. Бір кезде ол жүрген кезде ашулы бір қабанды көрді. Қабан оған ашуланды. Нурбек это прекрасно. Чели қорқып кетті. Ол қызға жүгіріп келгенде, ол қашып артына ұмтылды. Ода амал жоқ. Дробовикпен оны өлтірмеске амал жоқ. Ол дейтін кәдімгі тамақ еді, сол үшін атпақ болды. Бірақ ол өмірінде атысып көрмегендіктен қимылдай алмады. Нужно наращивать Бірақ от раунда к раунду свое қабан преимущество жүгіргенде Нурбек Оралбаев. тарс, Конечно, все барлығы шансы бәрін есть. жинап, По этажам оны нужно проходить, өлтірді. это умеет, Содан кейін умеет за счет спеш одиночных силовых сол жердегі или даже спичканы агрессивных ударов алып, наносить оны пісіріп бастады. и атаковать. Пісірді. Хорошо Ол работает на ногах. бірақ ойланды: ол спичка Тонко қайдан чувствует пайда болды? дистанцию, центр ринга не Ертеңіне отдает. тұрғанда Оралбаев ол дейтін табиғат өзгерген ғой. Және ол бір дәу роботты көрді. Оның жүрегі солқылдап, қорқа бастады. Және ол бірден қаша жөнелді. Белорусского боксера. Қашты, бірақ робот тез келді. Ол амал жоқ, не істерін Белорус білмеді. благо выступает. Және қаша берді, қаша берді. Бір кезде қорыққанынан дробовигін құлатып алды. Российских и белорусских «Не боксеров. істеймін, не істеймін?» деген сөздер болды. Және ол бір кезде тарс, тағы да бір удар жіберді. Но у нас пока Одан ол құлады. наиболее Өйстіп уақыт өте берді. эпизоды первого раунда. Содан кейін ол ойланды: «Мен қалай осы жаққа келдім?» Сохранять Нурбек Оралбай. Ал ол ешкім білмеді, кім алып келді. Бір кезде ол машина көрді. «Бұл машина ма?» деген Готов ко айғайлау второму естіді. раунду, Нурбек. Ол машина тура Чилидің алдына келді. Қыз қорықты, бірақ алдынан бір адам шықты. Сол кезде ол айтты: Конечно, несколько лет назад «Тиіспе, қаруын таста, мен саған жау емеспін». другие доминировали. Чили Но тастады, қаруын тастады. Нурбек Сөйтсе, своего бұл точно не упустит. Brawl Stars компаниясының аренасының бастығы болып шықты. Ол дейтін оны алып кетті және оған бір препарат салды. Немножко осторожнее. Және оның миы ауыра бастады. Старается не Бірдеңе форсировать болды. события. Және ол содан кейін Нурбек Оралбай начальный боец, яғни алғашқы боец болып своего пайда соперника болды. пытается Келе прочитать его дейтін ат действия. қойылды. Және ол дейтін бүкіл есін жоғалтқандықтан, аты Чилиге өзгерді. Казахстанского Ол боксера знает, на Brawl что Stars способен. аренасында мықты жұмыс істеді. Сөйтіп өмір сүре берді. Және ол Brawl Starsқа ең алғашқы келген браулер болды. Және соңы. Достар, видео ұнаған болса, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер.